Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біздер зебра пирогын дайындайтын боламыз. Өте оңай әрі қарапайым, сондықтан міндетті түрде дайындап көріңіз. Егер сіз менің каналыма тіркелмесеңіз, тіркеліп кетіңіз. Алдағы уақытта көптеген пайдалы рецептермен бөлісетін боламын. Керекті заттарды төменде белгілеп кетемін. Қант пен жұмыртқаны миксермен араластырып аламыз бір келкі масса болғанға дейін. Кейін сүтті, сұйық майымызды құйып араластырып аламыз. Онымызға разрыхитель және ванилинді салып араластырып алатын боламыз. Кейін дайын қоспамызға салып, бір келкі масса болғанға дейін араластырып аламыз. Дайын қоспамызды бірде етіп екі бөлік ыдысқа бөліп алатын боламыз. Бір бөлігіне какао ұнтағын қосып араластырдым. Екінші бөлігіне бір ас қасық ұнды салып араластырып алдым. Кейін қоспамызды бір ас қасықтан кезектестіре отырып құятын боламыз. Қызып тұрған пеште 40 минут пісіріп аламыз. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ас болсын!